Біздің қоғамда қарапайым еңбек адамдарына құрмет қай деңгейде? Жасыратын жоқ, кейбір сала қызметкерлерінің қажырлы қарекеті назардан тыс қалып жатады. Мәселен, тазалық сақшыларын алайық. Қызылорда еліміздегі ең таза қалалардың бірі дейміз, бірақ осы атты қалыптастыруға атсалысып жүрген жайдарлы жандардың еңбегін еледік пе? Әріптесім Ілияс Әбділда 10 жылдан бері тазалық сақшысы болып келе жатқан асыл ананың бір күнгі тіршілігімен танысып қайтты. Абай, есектің артын жусаңда мал тап деді. Естіген құлаққа түрпідей тигенмен бұл сөздің ұлағаты ешкімнің ала жібін аттама, айналаңа масыл болмай адал еңбек ет деп тұр. Қала тазалығымен қатар жан дүниесінің тазалығын қатар қамдаған қарапайым қызметкерлер осы сенім үдесінен шығып келеді. Солардың ішінде осы салада 10 жылдан бері еңбек етіп жүрген Рая Қарамырзаеваның еңбегі бөлек. Рая Қарамырзаева қарапайым көше сыпырушы, ол бұл қызметіне намыстанбайды. Қайта адал еңбекпен ұрпағын ризықтандырып отырған мақтаныш санайды. Әріптестерінің айтуынша ұзақ жылдардан бері осы іске дағдыланғандықтан ақ түтек боранда да жұмыстан қалмайды екен. Қарапайым еңбек қораны сүйікті қаламыздың тазалығына үлес қосқанына дән риза. Осы еңбегіме ырзамын өзім. Таза ауада жақсы жұмыс істейміз. Жұмысымыз Аллаға шүкір, бейнеті мен зейнеті бірге жүреді. Қиын қыстың күні суыққа, жаздың күні ыстыққа шыдап жұмыс істеп жатырық. Ешкімге алақан жайып, ешкімнен нан сұрамай өзіміздің таза маңдай терімізбен жұмыс жасап жатырмын. Ешқандай да қиыншылығы жоқ. Қаламыздың не тазалығына үлес қосып, халқыма еңбек еткеніме ырзамын. Байқасаңыз, кейіпкеріміз жұмысы ауыр болса да ешкімге артық ауыз арызы жоқ. Тек адал еңбектің наны тәтті деп жүрген жан. Бұл екі қолға бір күрек таппағанымен қоймай, осылай қарекет етуді ар көретін жалған намысшылдарға үлгі болса керекті. Өкінішке орай қоғамда айналасына масыл болып, жатып шуды көздейтіндер көбейді. Бұл ретте тазалық сақшысының өзіндік пайымы бар. Әр еңбектің наны тәтті дейді. Ол алақан жайып қоғамнан ақша сұрап, нан тапқан ол еңбек нан тәтті емес. Мен өзім ойлаймын, ол арам жол деп ойлаймын. Мына біздің шүкір Аллаға өзіміздің еңбегіміз өзімізге адал. Халыққа адал қызмет істеп жатыр. Қиындық деген болады ғой, әр нәрседе, әр салада, әр жұмыста болады. Халыққа қызмет істеген Аллаға шүкір, сауап іс деп өзім ойлаймын. Әрке шүкірінен танбаған аяулана үнемі жайдары жүреді. Ешкімнен кем емес, азда болса берекелі айлығымен баспана тұрғызып, шаңырағына шаттық ұялатып отыр. Жұмысы таң азанымен басталып, кешкісін аяқталады. Кейде табиғат тосын мінез танытқанда түн ортасына дейін еңбек етуге тура келеді дейді. Расында олар қыста қара суықта, жазда Қызылорданың қапырық желімен жағаласып жүріп тазалықты қамдайды. Осылай еңбек етсе де әлі күнге әлеуметтік мәртебелер айқындалмаған. Яғни үй кезегінде тұра алмайды, басқа да жеңілдік терге қол жеткізу қиын. Бүгінде Қызылорда тазалығы мекемесінде 140 жұмысшы еңбек етуде. Солардың басым бөлігі әйел аналар. Бұл кісілерге менің сүйсінетінім, үйде жатып, екі аяғын көтеріп, балаларының бойына масыл болып жатқан жоқ, болмаса қоғамға масыл болып жатқан жоқ, өздерінің тек қана маңдай терлерінің арқасында еңбек ақыларын алып, ешкімнен кем емес, құдандалы құдағай болып, өздерінің қызметін атқарып, балаларының немерелерінің қызығын көріп, шөбере сүйіп отырған ардақты әжелер, алдымызға жұмыс іздеп келген жандардың көбісінде мына ер азаматтар бұл жұмыстың қыста суықтыққа жүруге, жазда ыстыққа шыдамайым, жұмыс ауыр деп кетіп жатады. Алайда мінекей басым көпшілігі әйелдер қауымы осы қызметті атқарып келе жатыр. Кейде қалада сәл тазалық мәселесі туындаса, осы қызметкерлер жұмысына сын айтамыз. Бірақ айналдырған 140 жұмысшы облыс орталығындағы 800-ден астам көшені тазалап жүрген ойламаймыз да. Дегенмен олар межелі міндетін үнсіз атқара бермек. Тазалық сақшысы атанған Аслананың қажырлы әрекеті сөзімізге дәлел. Елжас Әбділда, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.